с ревом пришел, зашел домой, и все там вообще было кошмар просто. Одно мясо торчало там. Елена Волкованың улына суқбай эт мектептен қойтқанда ашырым. Уйнарға деп сузылған қолларына шунда оқ тышлеп ала. Рука вот эта часть, конечно, да, вообще очень страшно было. Қолының мұне бойлышы сиегіне қадар тышленген еді қытышқыш көрініш. Оң қолын тігерге тұры келді. Хазір күн сайын қолыны бейлетірге еребіз. Қытыруға қаршы укол салалар. Уколы ставят от бешенства. Октябрьская напала собака. Мынысы Эгіржеде узган атна ахырында болған хәл. Урамы тибір хатын қызға ташланған. Ярасы зур болмаса да, әйлене тиреде қан ғына. Мен бұл случай болдым, яны көрдім, шында өзім барадырым. Біздің дом янды, Октябрьская 10-5. У хатынына тишләді де, сразу онда ғаргас ішілер келілер. Бірінші помощь оказайтылар. Мынды ишрақлардан соң Эгірже халқының қорқуы оңлашыла. Өзіміз қорқабыз. Балаларына этот самый шығарға тоже қорқабыз. Учим детей, чтобы они не бежали, например, от них. Балаларына әтлер янда егірмәске қорққанларын көрсетмәске үйретебіз. Кімге қорқыныш тудыра деп ойлайсыз? Дүкшіге тудыра дұрын, бигерек те балаларға. Ел башынан Эгірже өзек хостаханасына әлігі проблема білен 26 кіші мұражағат еткен. Біз тішленген орынларыны қорыйбыз. Оларға бірінші ердем көрсеттебіз. Оның үшін біздің больницада бүтін препаратларда да бар. Пациентлер керек болған шырақларда больницаға салына, яки олар поликлиникада амбулатор лечение алалар. Татарстан бойынша былтыр этлерден зарланып, шундай 10 мыңлап мұражағат тіркелген. Не үшін мұндай хәлдердің соны ортасын. 2020 жылда ғамәлге кірген яңа закон суқбай этлер білен проблеманы хәл итерге тиеш түгел еді міне. Ол ішлесе Эгіржедегі хәлдер қайдан келіп шыққан? Бірінші себебі біріде суқбай этлеріні тоту білен шұғылданушы ұйышма болмаған. Проблема системная. На сегодняшний день проводимые торги по выбору специализированных организаций очень часто оказываются безрезультатными. Бүгін мақсус ұйышмаларыны сайларға мүмкінлік беруші аукционлар ешқына нәтижесіз ұза қатнашырға тілек білдіруші еуқ. Әйтік бұл 2 тапқыр аукцион ұздырдық. Қайбір ұйышмаларыны қатнашырға шақырдық. Келеріге тілеуші еуқ. Себебі яңа закон кіргеннен соң мақсус ұйышмаларға тәлеплер де қатғиланды дилер. Шуңа районнар 2 ут арасында қалам. Бір яқта іт ташлану шырақлары орту, халық мұражағатлары, екінші яқта законның өтеп бұл метрған шартлары дилер районда. Әмі проблеманы халиті бұла деп саны білгішлер. Бұл законны өтерге керек. Бұл законның өтеген шырақты біздің мына бұл проблемалар келіп шықпасы. Демек, законның өтеуінің бірінші адымы әтлеріні тұтушы ұйышма табу. Узған атнада хүкімет жетекшілігі районларға мынды келішулеріні тезірек түзірге құшты. Эгіржелер бұл атнада шулыш білен шығырленді. Мақсус ұйышманы бүгілмеден тапқанлар. И на сегодня, вот благодаря нашим усилиям, удалось привлечь единственного пока желающего исполнителя из Бугульминского района. Представьте. Икінші мәселе әтлеріні осырау үшін урын бұлдыру. Приютлар жетмеу Россияда кискін проблемалардың бірсі. Қазанда ресми рәуіште әшілі тұрған біргіне ешма бар. Районларда олар юқ, болғанлары да шәқси. Бұл үшіні өз істіне алған районларда бар енді. Узған шығарылышларының бірсінде Ақсубайны мисал етіп кетірген едік. Қазір Эгіржеде де олар өрнегіндешілерге жиналар. На сегодня совместно с инициативной группой жителей. Бүгін Эгіржеде яшәуші битараф болмаған кішілер ярдәмі білен бірінші тапқыр приют ашарға жинабыз. Впервые в Агрызском районе приют для бездомных животных. Эгіржеде тізілешек приют міне шушында тимір юл янашасында болыр деп планлаштырыла. Мұның үшін 60 суты жер бөліп бергенлер енді. Бинаның тізілешінің бір үлешін бұл тәмамларға жиналар. Онда 10 итні қорап тұтып болашақ. Алға таба приют тағында зұрайыр деп күтілі. И вот сейчас снег растает, мы будем его заниматься строительством. Мне қорыры бітуге түзіліш башларға жиынабыз. Ветеринар болып ішләуші танышларым бар, ташламалы стерилләштіру турында сөйләшіп қойдым енді. Өзім де шул приютта эшләргә әзер. Законның үтеліп бітмей тұрған тағын бір пункты іт тұтушы кішілерінің хайуанларға қората жауапсыз мінәсәбәті. Орамда суқбайлар ғына түгіл әйүрт үтләрі де бар. Шуңа қожаларына вакцины ясап тұрырға кеңеш етелер. Ол қару бәлуді атырыға тиеш бірінші. Екінші вақытысы өзләрі шыққанда прағул қалам, не бұлай тәргә шыққан вақытта менде. Бұларға тиеш оларының намордник. Тошлану шырақлары болмасын үшін біздің ветеринария, Эгірже ветеринария бірләшмесі тарафынан оларға вакцинация жасалайын деп. Узған ел біздің болды где-то 1600 итке вакцинация жасалды. Йырт іті де кішіге ташланырға мүмкінділер. Айрыша яз күні. Қазір итлер нәсіл қалдыру үшін өзіне пар іздейм. Шуңа тішлеу шырақлары орта. Эгірже районынан Рәнеп Драхманова, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы.